Жаңа оқу жылының басталуына бір ай қалды, ал қазан айының 15-нен бастап барлық әлеуметтік нысандарда жылыту маусымы басталады. Жамбыл ауданында жауаптылар мекемелердің қазандықтарын аралап, жай-күйімен танысты. Айта кетейік, ауданда биыл 2 мектептің құрылысы қарқынды жүргізілуде. Аталған нысандар 2025 жылдың 1-ші 90-ында аяқталады деп жоспарланып отыр. Бұдан бөлек білім саласында ауданда қандай жаңалықтар бар? Мархабат Көпбосынова. Бюджет есебіне қаржыландырылатын 154 әлеуметтік нысан бар, оның 68-і білім, 36-сы денсаулық сақтау, 49-ы мәдениет және біреуі спорт саласына тиесілі. Нұрлан Еспек жылты маусымына 100% дайындықты 1-ші қыркүйекте аяқтауды тапсырды. Сонымен қатар ауданға қарасты Шайдан ауылында 150, Бәйтерек ауылында 100 орындық мектептің құрылысы жүргізілуде. Бұл жұмыстар 2025 жылы аяқталса, келер жылы тағы бірқатар ауылдарда жаңа білім беру нысаны бой көтермек. Бізде тағы 4 ауылда 50 орындық, сонсоң 100 орындық мектептер бар. Ол жаңа бізде Қостөбе ауылында, Қапал ауылында, содан кейін Қызылдихан ауылында 4-ші жай ортағы мектеп. Ол жаңа Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының есімен жүргізіледі. Өрде жаңа 600 орындық мектеп. Бүгінде Шайдан ауылындағы құрылыс жұмыстарының 30% аяқталған, үш қабатты ғимарат толық заманауи талаптарға сай болмақ. Осы уақытқа дейін оқушылар ауылдағы бастауыш мектепте білім алса, 5-11 сыныптағы 110 оқушы көрші ауылдағы мектепке тасымалданған. Жаңа ғимараттың бой көтеруіне оқушылар қауіпсіздігі мен мектептің талапқа сай болмауы негіз болды. Құрылыс апрель айынан басталған, 9 айға арналған құрылыс. Құрылыста 43 адам жұмыс істеп жатыр. 4 техника. Сонымен қатар 39 мектептің 11-іне арнайы химия, биология, физика кабинеті жабдықтары алынып, 44 сынып жиһаз әкелініп орнатылды. Білім нысандарындағы спорт залдар, асханалар және де мектеп оқу кабинеттерінің барлығы сырланып, 90% жұмыстар аяқталды. Бүгінгі күнге 39 нысанның 9 нысанында ағымды жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 80%-ға жұмыс аяқталып, қазіргі таңда әрлеу сырлау жұмыстары қалды, ал қалған білім нысандарының барлығы 100%-ға дайын тұр. Оқушылар қауіпсіздігі де басты назарда. Барлық білім беру мекемелеріне 260 камера орнатылып, аудандық полиция бөліміне тікелей қосылды. Бұл жүйе қыркүйекке дейін барлық балабақшаларда іске аспақ. Жамбыл ауданынан Мархабат Көпбосынова, Мұхамедәлі Дәуренбекұлы, Айқын ақпарат.